Моя малышка, твоя улыбка, ең әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка. Сәлем достар, сендермен бірге мен Ернар. Бүгін біз мына Mercedes GT AMG деген көлікке тюнинг жасайтын боламыз. Мына номері OM380 дейді, короче. Осыны өзгертіп, сосын мынаған дейтін цветін ауыстырып, дискі қойып, сосын винил қоятжамыз. Сосын тонировка қоятын боламыз. Ал ендеше осы түрін жаттап алыңыздар. Қазір F12 мен қазір одан да машина түсіп. Так, F6, так, құралдар. Сосын камера. Одан кейін қайттан F6, так. Үстімізде. Так, мына осылай түсіреміз. Одан кейін отырамыз. Так. Достар, мен алдыңғы видеода айттым, короче, өзгертеміз деп, бірақ что-то өзгертпейді сияқтымыз. Ақшаны көп тұрды ғой, қара алып қойғандай. Так. Номер шықпай тұр ма бір нәрсе? Так, мына бір дейміз. Сосын кішкене түсіреміз. Все. Оплатить. Мына достар, осыған тюнинг бар. Қазір күтіңіздер. Кетеміз. Юкейміз. Берейміз бе, мына бір нәрсесін қоямыз. Так, артында. Так, жамып тұрды. Так, міне. Так, осындай түрі бар. Осындай түрі бар. Осылай болды. Осылай істелді. Сосын осылай осы түрін қойып. Ең қымбатын. Так, одан кейін алдыңғы бампер. Наңғырыңыздар достар, эмблема Б деп кетті. Б. Бэтмен құтты қалады. Так, осыны қойдық. Одан кейін аксессуарлар дейді. Мұндай бар. Мына спойлер жалпы өзінікі шығады. Өнекін. Бірақ алай берейік спойлер. Осын цветті. Алдыңғы видеода айтқандай осындай қыламыз. Кішкене. Осылай қылайық. Сосын аламыз. Так. Так, достар, мен қазір ақша алатын болатын. Ақша алатжанға банктен. Негізі алғым келмеді. Жалпы ол ақшаға тиіспеу керек. Бірақ мен алып атым соны. Короче. Қанша бар? 13 миллион бар. Содан 100 мың теңге емес, 60 мың теңге қойдық. Так, болды 60 мың теңге алдық. Так. Одан кейін снятын номер бастық. Одан кейін установить номерде менде. Мына номер бостан-босқа тұрсын қоя салайық. Ё-моё, как күтіңдер. Неге? Так. Мен 30 мыңға. Қанша болды ақша? Ақша деген... білмеймін. Короче, қойып көрейікші. Неге, ё-моё. Мен 60 мың алған жоқпын ба?
37 мың тұр. Қосымша ақшаны ала беруші 700 мың. Осы ақшаны құртқым келмеді, бірақ алайық. Ол енді точно 13 миллионға тиіспеймін деген ойдамын. Так. Ал енді біз қазір мынаған развал деймін, сода қоятын боламыз. Ендеше кеттік. Жалғастырамыз. Так, развал қою үшін мына жаққа келесіздер. Қазір шыққаннан кейін F11-ден картаны көрсететін боламын. Так, F11 осы көрікті. Міне. Сіздер қараңыздар. Так, біз бітінеміз. Бірінші рейскі, екінші рейскі, үшінші, төртінші. Так, тағандай бар. Так, осыны қойық. Мына жаққа көк түсін қойық. Мына 10 рейскі заднийді басасыздар. Мына жаққа тағы да өзіңіз білген қоя аласыздар. Мен 10-ды қоям. Цветті ауыстыру үшін мынаған кіресіздер. Міне, екеуі екі түрлі цвет болу үшін міне бүйтесіздер. Переднийді міне цвет дейсіздер де, мысалы, переднийді бояғыларыңыз келсе, мынаған басасыздар, мынаны айырасыздар. Сөзі көрдіңіздер ме? Ал егер мына екеуін бірге істегілеріңіз келсе, мынаны бүйтесіздер. Бүйтіп бояуға болады. Так, мен алдым көк қылым көтіп тұр. Так, алды көк, ал задний. Заднийді, так, цветі сары болсын. Так. Аны есікті ашып кетті. Тықта. Задний сары. Передний. Так, заднийдің кішкене цветі бітіріліп тұр. Так, заднийдікі осындай. Одан кейін переднийдікі мынадай көк. Одан кейін оплатить дейміз, сосын тағы да оплатить дейміз, одан кейін шығамыз. Достар, міне осындай тюнинг жасадым, барымша керемет қылып. Бұған мен винил қоя алмаймын, өйткені так, бұл машинаға винил жоқ. Қазір винилге барады, көрсететін болсам, бұның цветі ақ цветке өзгеріп кетеді. Сондықтан да сол сендердің бұған мен нәрінер. Егер де осы видео ұнаса, каналға жазылып лайк басып кетіңіздер. Давайте. Моя малышка, твоя улыбка, ең әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка, самая вышка.